Хабар арнасында басты музыкалық жоба. Кеш жарық бұл кавер шоу. Үздік әншіні емес, үздік каверді анықтайтын ерекше жоба. Өнердің әр саласында жүрген қатысушыларымыз әр бағыттағы кавер әндерін дәл осы жерде шырқайтын болады. Және барлығымыз бірге тамашалаймыз. Бір қызығы бізде қонақтарымыз, яғни көрермендеріміз бүгінгі кештегі ең үздік каверді дауыс беру арқылы анықтайтын болады. Құрметті достар, кеш жарық келе жатқан жаңа жыл мерекесі құтты болсын! Ал ендеше, құрметті достар, жаңа жылда жаңа табысқа жете бергіздер деген тілек бізден болсын. Енді кешімізді бастау үшін баршамыздың енді сүйікті әншіміз, жалпы қазақ елінің сүйікті әншісі, құрмет қошеметпен қарсы алайық, Мейрамбек Беспаев! Ассаламу алейкум, қазақ елі, кеш жарық. Жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Енді Ғабит Мүсіреп атамыз айтып кеткен екен ғой, тіл жеткізбесті ән жеткізер деп. Мен ойлаймын, бүгінгі бағдарламамызда көрерменнің көңілінен шығатын, тамаша жүрегінен орын табатын, тамаша әндер бүгін орындалады деп. Жаңа жылдарыңыз тағы да құтты болсын. Тамаша, Мейрамбек Беспаев, құрмет, қошемет. Енді жаңа жылға орай шығып жатқан бұл бағдарламамыздың жарқырап келген сарапшы қонақтарын Мейрамбек мырза өзіңіз әдемілеп таныстырып өтсеңіз. Бүгін жаңа жылда, мінекей жаңа жылымыздың қарсаңында бүгін тамаша қонақтарымыз келіп отыр. Оның бірі еліміздің аяулы қыздарының бірі, сұлу да сымбатты, тележүргізуші, кәсіби журналист Айгүл Мүкей келді. Айгүл Мүкей, қош келдіңіз. Рахмет, рахмет Бірболхан. Өздеріңіз білесіздер, ардақты ағайындар, осы кавер шоу бағдарламасын үшінші маусымын тамаша өнерімен өзі ашып берген менің досым, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, группаласым, да группаласым дегенге келе ме екен? Топтасым. Бір топтасым. Сүйікті әншілеріңіз Сәкен Майғазиев. Сәкен мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Ал енді бір келесі қонағымыз бізді сағындырып жүретін. Әдейі осы жаңа жылдың қарсаңында бізбен бірге болсаңызшы деп. Сағындық біз сені, елің сағынды деп. Сондай құштарлықпен шақырып едік. Біздің бір ауыз сөзімізді жерге қалдырмай келіп отырған аяулы қыздарыңыз, музыкалық продюсер, жалпы осы өнер әлемінде ойып тұрып орын алған Алуа Қонарова ханым келді. Алуа ханым, қош келдіңіз, көргенімізге өте қуаныштымыз. Я, мінекей сарапшыларымызбен танысып болдық. Енді, құрметті достар, бүгінгі кавер шырқайтын, бүгінгі кешті қатысушылармен танысырып өтейік. Тарихи топ, хит әндердің орындаушылары, қарсы алыңыздар, ортада кешу тобы! Яттемес! Я, қандай тамаша, бүгін бағдарламамыз жарқырап шыға келді, кеше топымен бірге қоса. Ал, қош келдіңіздер. Қош көрді. Я, көргеніміз өте қуаныштымыз. Сізде қуаныштымыз. Тіпті сөз табылмай отырым. Я, сөзім жетпей қалды. Төрге қарай шығарып салайықшы, я. Құрмет қошеметтеріңізбен, кеше! Тек қана омайгат дейміз. Я, құрметті достар, бізде екінші қатысушы өте ерекше жан, өзі көп сөйлей бермейді. Келесі шығатын қатысушы топ чарттардағы әндердің авторы десек те болады. Танымал, енді жастардың арасында танымал, үлкендерге де қазір жақсы танымал деп ойлаймыз. Құрмет қошеметпен қарсы алайық. Қара кесек, Омар! Бәріңізге ассалаумағалейкум, жаңа жылдарыңыз құтты болсын.
Rahmet, ya көргенimizге өте қуаныштымыз. Енді жаңа айттық, бұл кісі көп сөзге жоқ, бірақ бүгін тамаша екі каверн алып келді деген ойдамыз. Құрмет қошеметпен төрге шығарып саламыз. Қарай кесек. Ал бізде үшінші қатысушыларымыз. Енді бүгінде отбасылық әншілер көп, анасы қандай өнерлі болса, қызы да сондай өнерлі. Екеуі де әнші, екеуі де актриса, заман талабынан қалмайтын, әрдайым модада жүретін Жанар Айжанова және Айжұлдыз Адайбекова. Құрмет қошеметтеріңіз. Мынандай образда сізді көру бір түрлі екен. Өзім де бір түрлі болып тұрмын. Өте жарасымды болып тұрсыздар. Әдемі. Әнді қазір бір элементтерден соң тыңдаймыз. Мейрамбек мырза бірдеңе айтқысы келіп, микрофонды қолға алып, жарайды сосын айтамыз. Құрмет қошеметпен жайғастырамыз Жанар Айжанова. Айжұлдыз Адайбекова. Ал біз енді төртінші қатысушымызды ортаға шақырайық. Өнерлі ағайындылар, талай жігіттер әндерінен рух алып жүрген сахнаға қайта оралған Ерболат және Еркін Құдайбергеновте. Қазір каверлерді қазір айтамыз. Бірер минуттардан соң қош келдіңіздер. Көргенімізге өте қуаныштымыз. Иә. Рахмет. Жарайды, онда төрге шығарып салайық. Мінекей достар, қатысушыларымызбен таныс болдық. Енді бірінші айналымға кезек беретін сәт келіп жетті. Бұл кавер шоу. Біз бастаймыз. Ал бізде енді бірінші боп бастайтын кешью тобы, құрметті қыздар, бірінші каверге қандай ән алып келдік? Қуандық Рахым Мырзаның халықтың жүрегінен орын тапқан Лаула әнін орындап береміз. Лаула, тамаша, әдемі ән таңдағансыздар. Енді дәл осы әннің негізгі оригинал нұсқасына назар салайық. Оттың ол күй жаным, ыстық демен сүй жаным ай. Жүрегімі сезімнің сарқылмайтын құйын әрін ай. Толық саған апағайсың, жүзген арман көгінде. Үзілуге шақарайсың, от қорайсың. Сәмен есің жаңа туған, жан үрегі таптаза. Бір мен үшін жары толған, дары туған. Ойдан кетті дидарың, сенсіз жерге сыймадым. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимадым. Құтты болып кей жаным, ыстық демей сүй жаным ай. Жүрегімі сезімін сарқылмайтын құйын әрін ай. Құтты болып кей жаным, ыстық демей сүй жаным, сүй жаным. Қабылғайсың, қабылғайсың, жанымнан. Тілегімді ал қабылдайсың, жаңылмайсың. Көңілімнен алдың орын, өміріме нұр бердің. Сен деп соғар мәңгі менің жан жүрегім, жан жүрегім. Құйын әрін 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 әр
Özülüge şa karaysın Ot koraysın Oydan getti didarın sensiz Şergesim adım Sen silahın Bir sattı gasırga da kıymadım Otlu bulup ki canım Mısık demesi canım ay Şeregimi sezim Sarkılmaydım kuyularım ay Ot bulup ki canım Кешу тобы. Я кешу тобының 7-ші ұрпағы алдарыңызда. Я, жалпы әнді тыңдадыңыздар ма өзі? Я. Тыңдадыңыздар әнді, я бұлай. Әлде тек жалпы менше ойлаймын. Кешудің қайшыншы ұрпағы болса да, бәрі сұлу, бәрі әдемі, бәрі биші, бәрі әнші. Құдайға шүкір, иә. Баян Мақсат қызы мен Бағым Мақсат қызының еңбегі қыздардың әрқашан көрініп тұрады. Тыңдадық ғой, үлгердік. Кавер күшті болды ма? Керемет болды. Рахмет, Айгүл хан. Иә, сәлеметсіз бе? Мен де өте қуаныштымын осы кавер шоуға қатысуға. Қыздар туралы не айтсам? Басында Нұрболхан айтқан ғой, сөзім жетпей қалды, сөзді таппай қалдым ғой деп. Мен де қалай айтсам екен? Өте әдемі қыздарсыңдар, өте әдемі ғажап образдар. Бәрі сәйкес болып тұр. Я қазір костюмдерге, прическа, мысал үшін шаш үлгісіне қарасам, макияж. Бірақ осы әнге... қалай айтсам, беспроигрышный, предсказуемый вариант болып қалды да. Мысал үшін, ортадағы ақ көйлек киген қызыңыздың атыңыз Наргиз, иә. Рэп оқыған кезде басқаша киім болса екен деп бір басқа, иә, алуа, қалай ойлайсың? Сәйкес келмей қалды деп ойлаймын. Образдарыңыз осы әнге. Жалпы аранжировка ешқандай ешқандай проблема, ешқандай нем жоқ. Иә, аранжировка керемет, бірақ басқа образдар болса, басқа бір какой-то еркін айтсаңдар, тіпті жақсы болар еді деп ойлаймын. Все правильно. Енді баян мамаларың айтып барыңдар осы ескертуді. Айтамыз. Алуа ханым, неше жылдар болды көрмегенімізге? Айтпа. Иә. 3,5 жылдай болған жоқпын мен Қазақстанға. Сондай сағынып келдім. Елімді, жерімді қатты сағындым. Рахмет. Ринго тобының анасы Алуа Қонарова, құрмет қошеметтеріңіз болсыншы, иә. Біраз қобалжып отырмын. Что я хочу сказать? Я, наверное, тогда сразу без такого длинного вступления, я соглашусь с Айгуль ханым. Касательно того, что я не была 3 года в стране и очень ждала каких-то перемен в целом. В подаче артистов, в образах и так далее. Касательно кавера, никаких вопросов нет. Очень модный битос, вполне себе гармонично звучит, но, девчонки, ничуть не актуально ни в сегодняшнем дне в плане подачи. То есть, как мне кажется, во-первых, немножечко стилистика, может быть, внешнего вида тоже там, скажем, чуть-чуть не туда. Потому что сейчас время другое, да, сейчас немножко андеграунд рулит, и, в принципе, нужно быть, как мне кажется, в ногу со временем. И сейчас по части, вы же молоденькие, красивые девчонки. Я думаю, что вот в таких вот нарядах, может быть, не всегда комфортно. И, наверное, сейчас время true, да, когда нужно говорить правду, и когда нужно исполнять на сцене тоже очень честно и искренне. Вот это сейчас ценится. Чуть-чуть мне этого не хватило. Много позерства. Девчонки, вырубайте это позерство, не надо позировать. Говорите честно, как есть. У вас... Сейчас молодежь, в принципе, ваше поколение, оно совершенно другое. Оно, то, что вот я сейчас могу наблюдать у андеграундных музыкантов, они настолько свободные и настолько открытые, вот этого не хватило мне. А вот по счастью именно того, как вот произвели кавер, да, как бы вопросов нет, там чувствуется рука Бару Мақсатыны. Оларда алу опозерство емес, ол секс. Он не нужен, да? Секс должен быть закрытый. То есть не нужно его выказывать. Это же не актуально. На мой взгляд, так, 23-й год. Как бы так. Ой, Алуа Қонарова, оралды бізге қайтадан.
Дұрыс, енді о жерде келіп отырған достардың бәрінің пікірлерін сыйлауымыз керек деп ойлаймын. Бірақ дегенмен Нұрболхан, сен шыққан кезде тілің жұтып қойдың ғой мына қыздарды. Тіпті сөйлей алмай қалдың. Содан еш жей алмай отырмыз. Бірақ қыздардың әдемілігі, қыздардың нәзіктігі бізге сондай мына жерде баурап алды деп есептеймін мен өзім шынымды айтсам. Бұл қыздар шынында да талантты қыздар екен. Кавер деп мына Қуандықтың әнін алған мүлдем басқа өздеріне бір шақ қып келтіріп алған. Мен қуанып отырмын осы қыздар үшін. Өйткені осындай әдемі қыздар, әдемілік, жалпы талантты қыздар, ән айтатын қыздар бізге керек. Осындай да вариант керек шығар деп ойлаймын. Өйткені бәріміз жаңағы емін еркін деп кете беретін болсақ, біз мына әдемілікті жоғалтып аламыз ба деп ойлаймын. Рахмет қыздар сендерге. Көп рахмет. Сіздерге, ойларыңызға, пікірлеріңізге рахмет. Рахмет. Иә. Мархабат, құрмет, қошеметтеріңіз. Төрге шығарып саламыз қыздарды. Қыздың орны әрдайым төр. Төрге жайғасыңыздар қыздар. Сыйластық деген көріп отырған бағдарламадан алыстамай, жарнамасымен бірге көру. Жарнама. Ал, достар, енді екінші каверге кезек беретін боламыз. Бізде екінші боп өзінің каверін дайындап келген Омар Қарекесек. Мен Мейрамбек Бесбаев ағамыз бен Қанат Үмбетовтің сүйіктеші деген әнін алып келдім. Енді Мейрамбек Мырзаның алдында дәл сол әнді шырқау қалай болады екен, оны бірер минуттардан соң білетін боламыз. Ал әзірге дәл осы әннің негізгі түп нұсқасы қандай екен, экранға назар аударайық. Көгімді менің биіктетші, кеудеден кетсін күйік мұң. Аңсаған аппақ арманым, орманым менің бұл жаным. Өзіңе мені әкелет, әлемнің барлық жолдары. Көктем қалпарса керемет, жанымды нұрға бөлемет. Өзіңе мені шақыра, алдымнан ұшқан күле. Көгімді мені бектетші, кеудеден кетсін күйік мұң. Мына әлемді сүйіктетші, сүйіктетші. Күз келсе қалқып тазамын, көремін бояу ғажабын. Сезгенімді жапырақтарға хат қылып тағы жазамын. Менде ештеңе жоқ, бәрі сенікке. Соны ұмытып көңіліме көлеңке түсіріп алдым. Қате басып аяқтарымды қайран басым. Қаяқта қалмадың, қаяқта қалдың. Басым домалады саған тілімен бірге, жермен бірге. Жер шары домалады тағы да, тағы бір таңды қабылда. Ох, құдірет, күнді түн, түнді күн қыласың. Мен теріс қараймын, сен бұрыласың. Қаңған қайран басқым, атасып құбыласың. Көгімді мен биіктетші, кеудеден кетсін күйік мұң. Мына әлемді сүйіктетші, сүйіктетші. Рахмет көп.
Tamasha, kara kesek. Hürmet koşumetleriniz. Al indi, Mirambek Mirza. Ben indi Omar'a riza olup oturumun. Şimdi kabir boğandan gün osla bolu gerek şağır deyip olayım. Ben de müldüm özünün ışkı dünyasını, özünün alemini alıp geliyordu. Özünün stilini. Eğer de erine bol özü ende tura sonun başka bir versiyasını alıp gelse, bir remix bir dene olsa ol kızı meset. Bırak Omar'dakın da tüpten bölük boldı. Mağın kattın adı şimdi aydayın. Omar bağım rahmet. Ülken şımız boptu. Dost rahmet sizlerle. Жалпы енді ағаларымыз енді білуі мүмкін, әпкелеріміз қара кесекті танитын шығар деп ойлаймыз. Енді жастар жағы әр бір әннің дәз сөз болсын, бұлай әрпіне дейін жатқа біледі. Сондықтан Айгүл ханым, әпкелеріңіз де біледі, сіз біз туралы қалай ойлайсыз сонда? Қартайып тұрған жоқ шырағым деп. Қартайып тұрған жоқ. Енді алдыңғы бағдарламаларда. Жоқ, білеміз әрине қара кесекті. Осы ән туралы қалай айтсам екен. Мен өткенде бір тойда Музартты тыңдаған кезде өзім не байқадым? Мен мысалы үшін олар қалай айтып жатқан ойламаймын. Мен өз өмірім туралы ойлаймын. Менің өмірім, менің жастық шағым, менің махаббатым. Вот Мирамбектің, Сәкеннің дауыстары сондай жанымен айтатын. Қазір қара кессек, мүлде басқаша айтты. Өз манерімен, өз образбен. Мен шынымды айтсам, Мирамбектің әніне қатты ұқсамайды да, мүлден басқа болып қалды. Гармониясы бірақ сол... Гармония... Гармония деген... білесіз бе, десең? Білемін әрине. Күтуф, Нұрболхан мен. Маман ретінде әлде түсіндіре өтейін ба, десең? Сен мамансың ба? Мен енді музыканың маманымын. Жарайды, жақсы. Онады әрине өз немен стилімен айтқан, бірақ сонына дейін әлі түсінген жоқпын. Мүмкін бір-екі рет тыңдауым керекпін, деп ойлаймын. Керемет, жақсы. Алло, Қонарова. Я не знала, оказывается, о вас. Я вот сегодня, вы для меня открытие. И честно признаться, я вот до начала передачи начала слушать ваши песни. Енді сіз үш жыл шетелде жүрдіңіз ғой. Ага. Сол үш жылдың ішінде дамып үлгерген жігіттер. Угу. Хорошо, шүкір. Что сказать? Честно признаться, конечно, мне нужно еще более внимательнее вас послушать, понять вашу философию, вашу структуру. Мне кажется, у вас есть какая-то особая философия, я за вами немножко понаблюдала, потому что мне было интересно, так как новый артист, он всегда интересен именно своим мышлением, наверное, да? Ваше прочтение песни, оно классное, то есть вот эти вот биты айронбишные, они песня приобрела совершенно иной окрас. У вас особая подача трека, мне нравится, что вы туда включили рэпчик, это тоже классно. Вот. В целом, я хочу сказать, что кавер удался. Просто мне нужно, опять же, вникнуть в философию его как артиста. Ну, то есть для этого нужно время, наверное. Рахмет. Әлі жақынырақ танысамыз, себебі екінші кавері бар әлі бізде. Сәке Мырза. Қара кесек, күллі жастардың махаббатын айналып үлгерген керемет орындаушы, әнші Алуа Қонарова керемет басты әріптермен астынсызып тұрып айтып кетті. R&B жанрында жалпы ритмен блюз деп атамыз, одан бөлек речитатив жаңағы рэп оқуындағы тембрі, дауыс бояуы ерекше. Сен тура бұл сүйіктеші деген әнді мүлден басқаша орындадың. Мүлден басқан сияқты қабылдадым. Ал рэбіңа келетін болсақ, сенің сахнадағы образыңа келетін болсақ, менің сөзім жоқ. Мен сені өте жақсы көрем, құрметтейім, сенің болмысың, табиғатың, тұйықтығың өзіңе жарасады. Бірақ оны дұрыс жағынан қабылдай да білу керек. Бір үлкен сыншы ағамыздың айтқаны бар. Кейбір сарапшылар дейді, кейбір қазылар қазыға баға беріп отырып, өнерпазға баға беріп отырып, өзіне баға беріп отқанын ұмытып кетеді дейді да. Ол шындықты айтуымыз да керек. Өйткені көрерменнің көкейіндегі жүрген құлағындағы, жүрегіндегі ән болғандықтан мен сүйіктетшінің бір мелодиясын көрген жоқпын. Дұрыс, басқа нұсқада айту керек дегенде әнді мүлдем өзгерту жіберу керек деген сөз емес екенін ұғындырғым келеді. Рахмет. Қара кесек алға. Рахмет. Енді кавердің негізгі осындай болу керек шығар деген өзі қара кесек арнайы сіздердің назарыңызға дайындап келген дүниесі, бірақ сәтті, сапалы, бір әдемі әнді тыңдадық. Керемет. Аранжировкасына ешқандай заманауи жасалған, орындауға керемет. Бірақ тек қана түпнұсқаны бұзып жіберген сияқты болды әннің.
Рахмет, құрмет қошеметтеріңіз. Қара кесек, мархабат. Ал бізде енді үшінші каверге кезек беретін сәт келіп жетті. Отбасылық топ. Жанар Айжанова, Айжылдыз Адайбекова. Негізі идеяның барлығы, образының барлығы, осы жолғы биліктің барлығы Айжылдыздың қолында болды. Мен тек қана бағынып келдім. Білесіздер ғой, мен өлгенде былай шығып қайтынды. Бас билігімнің барлығын бердім. Жастардың осы жолымен жетегінде кеттім. Онда бір көрейін көрмей жүргенім сол еді деп, сондықтан Айжылдыз өз айтсыншы бәрін. Иә, Айжылдыз, қош келдіңіз. Баршаңызға саламатсыздар ма? Біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Бұл ұсынысты ең бірінші мамам айтты. Мейрамбек ағаның осындай әдемі шоу деп, мен сразу 100% иә деп келісімді бердім. Сондықтан да бір ерекше дүние дайындағым келді. Менің тоқталған ең ұнайтын өзімнің әнім Ирина Қайратовна 30-дан асып барамын. Күрделі, күрделі. Көп рахмет. Енді негізі 30-дан асып бара жатсың ба өзі негізі? Иә, Жанар апа енді 30-ға жеткенде ғой. Мен 30-дан асып бара жатқан. Рахмет, енді дәл осы әннің түп нұсқасына назар аударайық. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман, бәрі ақылды заман, адасып қалма. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман, бәрі ақылды заман, адасып қалма. Өзімді танымайым, тез қайнайтын қаным ай. Жер басылып шаңы қайтты, жасыралмасаң анық айт. Уайымдап мен басым айналды, жер шарын айналып кел тау пайдамды. Ей, қайдағы сайраған мен жайғаным айталман болын келеді ісімде. Бұрынғыдай бәрін енді түсінбейм, өмір түсімде, бірақ бәрі есімде. Үміт үзілмей сендім, тек сезімге мен болғаны барлығы болғаны дер кезінде. Әр кезеңде мен қасында әрдайым өзіме теңдер. Тағдыр менен көресемін жолдайы, түзу жүремін бірақ та тады солғайы. Уақыт құртамын кейде менде босқайы, жас кеткенде мей келеді басқайы. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман, бәрі ақылды заман, адасып қалма сен. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман, бәрі ақылды заман, адасып қалма сен. Ұқып өтет кетет мүлде білмейт үлгер, күндер сені күтпейт сөзсіз өзбейт күлдер. Уақыт өтет кетет мүлде білмейт үлгер, күндер сені күтпейт сөзсіз өзбейт күлдер. У меня всегда есть план Б. Как у вас козе, но у нас козе 500 козе Б. ЖБ, так говорит ТВА. Я забыл платить за КВА. Забыл УД, забрали в РОВДА. Я не умею красиво доносить свои мысли. Поймут только самые близкие. Мы с ней висли, веселились под грустные песни. Здесь нет числа убийца, чисто с любопытства. 30 надо поменять быть свой. Падают листья, падают лица. Сколько бы ты ни летал, можно упасть и разбиться. Сен көзің дастан бәрі фойуе. Үйін күйізі жүрегің ойуе. Өмірікпен қара, өткен күн оралларман. Қарау керек бауырым сағын тек қын алға. Жақсы мен шаман, түгілі шампан. Көңілді қалқым менің. Өйткені отыздан асты жаспалаң. Жиналды бәрі жақсы мен жаман. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман. Бәрі ақылды заман, адасып қалма сен. Жақсы мен жаман, бәрі ақылды заман. Бәрі ақылды заман, адасып қалма сен. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Иә, өзі де қайран қалатын күн болды бүгін. Бастайсыз ба, Мейрамбек мырза? Бастайын. О, жандарым ай. Жандар өзі үшін менде осындай нелерден қайтпайды, мықты әртіс қой таза енді. Негізі біздер шынында да кейбір кезде жастар дей беріп, олардың да мәдениетіне, олардың да философиясына кіруіміз керек екен. Жәке, сен өте жақсы батыл адам жасадың, рахмет саған. Өйткені олардың да айтары бар.
Негизи жана рэп деген үлкөн маданият кой, өзүнчө бөлөк ол кыйын өзү. Мен мисалы айта алмас эдим. Энди азыр Ай Жылдыз мамасына түшүндүрүп атыр, биз осындай бир жаштардын осындай әңгімелеримиз бар деп. Мамасы да сол жаштарды түшүнүп, сонун айтып, мына тамаша бир сабактастык да үндөстүктү жасагандарына ризамын. Содан кейін қартаймайтын шығарсың жеке сен. Айсыз қартайға рұқсат етпейді маған. Сол ғой енді. Сондықтан осылай жап жас болып, қызы қайсы, шешесі қайсы деп шатасып жүре берейік біз. Рахмет. Жандарым сол, мен риза болып отырмын. Маған қатты ұнады енді шынымды айтайын. Рахмет. Рахмет. Алуа ханым. Мне не терпится сказать, потому что выбор трека очень крутой. Вообще, мне все понравилось. Очень классно. Жаке, рэпчик у нас вообще урватор. Что? Ай Жылдыз. Классно. У тебя такой флоу четкий. Но ты чувствуешь эту музычку. Такая подача у тебя классная. У тебя такой клевый голос. И все как надо, ничего лишнего. И движения у тебя четкие. Такие, ну вот все как надо. Не знаю, я кайфанула. Вообще я у вас благодарю. Крутой дуэт. И классный кавер получился. Рахмет. Сәке мырза? Маған Жанар ханымның орысша айтқаны ғана жетпей қалды, қалған бәрі күшті болды десең. Негізі мен сол жерді айтайын дегем. Айтқанда қалай, ошыңа сен деп бастап айтып кетейін дегем әрі қарай. Ай Жылдыз бермей қойды, айтып отырмын, бермей қойды маған билікті, өзім айтамын деді. Акцентпен айтуыңыз керек еді. Осы жол жетекші Ай Жылдыз болды, сондықтан мен айт дегенін айттым. Айтпесе мен айтар едім онда. Жоқ, жакеңнің қартаюға жол бермейді дегенінен шығып отыр. Менің де қыздарым айтады, Аллаға шүкір. Енді 40 жастан кейін келген қыздар ғой. Менің үлкен қызым сыныптастарының әке-шешелері жобамен 35 шамаласы, 30-да. Енді мен 48-демін. Сонда маған айтады қыздарым, енді сыныптастардың ата-аналары жастау. Кейде жиналысқа барып қаласың, сол кезде айтады, әке, біз тұрмысқа шыққанда сіздер қанша жаста боласыздар деп уайымдайды. Сол үшін кейде қартайғың келмейді екен ше. Анау не дейді, анау өлейін десең жас сияқтысың, үйленейін десең кәрі сияқтысың деген сияқты ше. Тура сондай бір керемет жаста жүрген сияқтымыз жәке. Бір сол үшін балалардың да қасқабағына қарау керек. Жаңа Мейрамбек айтпақшы, жастармен санасамыз. Бұл үлкен мәдениет. Ай Жылдыз, сенің тембрің, орындауың, ана ішкі пульсің, музыканы сезінуің, әр жерде әртүрлі дауысыңды, тамағыңды игере білуің, рэп оқитын жерде рэптің дауысын салып, басқа жаңағы дейтін жерлерінде мүлдем тамақты қосып, диафрагмамен тыныс алуың керемет. Жаңағы бастың резонаторына, кеуденің резонаторына жіберетін жерлерінде үлкен айлакерлік, мықты іскерлік керек, шеберлік керек. Соның бәрін тиімді пайдалана алдың. Енді ИК тобы жалпы кез келген дүниені Ирина Қайратовна астарлы дүниелерді былайша айтқанда әнмен жеткізіп жүрген керемет топ қой. 30-дан асып баранның ішінде қанша дүние жатыр. Соны әнмен жеткізудің өзі үлкен шеберлік деп өз басым есептеймін, үлкен айла деп есептеймін. Сол себепті бұл текстің ішінен де алатынымыз көп. Рахмет үлкен. Рахмет. Демек кавер болды ғой. Кавер болды. Бұл жерде кавер қылып тұрған Жандар апайдың дауысы ғана сияқты. Жәкем ғой кавер. Иә. Қалған оригинал мен мұндағы рэп екеуі бірдей сияқты болып көрінеді, бірақ дегенмен де бәрібір Жанар апай айтса бір қазақилыққа қарай кетіп бара жатқан сияқты болып көрінеді. Соны айтып тұрмын ғой, орысша айтқанда тіпті ғажап болатын еді да. Мен де қосып жіберейін. Мен сіздерге қараған кезде бір ойым, бір ғана ойым болды. Ой, шіркін-ай, мен де қызыммен шықсам сіз сияқты сахнаға. Мен қызым қазір 5-те. Мүмкін сондай да сәт шығасың айғасың деп кетсе, Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Керемет. Қыз бен ана сахнаға шығу, ол мен ойымша әр ананың арманы. Сондықтан керемет болып шықты. Супер. Бұрын мамалары, не әкелері балаларын сахнаға алып шығатын еді. Қазір балалары аналарын сахнаға алып шығып жүр. Иә. Тамаша әдемі үйлесім болды. Құрмет қошеметтеріңіз. Иә. Мархабат. Ал, құрметті достар, енді біз 4-ші каверге кезек береміз. Кезекте бізде Ерболат пен Еркін Құдайбергеновтер. Еркін мырза, қандай кавер алып келдік? Қайрат Нұртас, ауырмайды жүрек. Оо, әдемі таңдау, әдемі таңдау. Енді дәл осының оригинал нұсқасына назар аударамыз. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Сенсіз өткен күндер болмаса.
жанганда жүрөк тулап оттай жанганда Tamaşa, әдемі. Ал, құрметті сарапшылар. Керемет, керемет. Айгүлхан, мен бастайыншы, өйткені қатты ұнап қалды. Әсіресе образдарыңыз керемет. Ерболаттың шапаны, көріп тұрсыз ба, байқадыңыз ба, үстінде не? Жүрек, иә? И билер арнай осы әнге арналған болған жүрек деген, ауырмайды деген басты көрсетті де, жүректі көрсетті де. Сондықтан образдарыңыз сіздің алдар көсе әлде қандай ол мына бір сіз я домбырамен ана мынадай билер тас шабалаққа қалай кетті да супер кетті. Нұрболхан, сен солай біле аласың ба? Әрине. Мен байқаған кезде сізге, Мейрамбек, сізге де болады былай чуть-чуть немного десем ба? Біз Сәкен Мырзаның билегенін көргенбіз. Ойбай, Сәкен тұрған кезде болды ғой, би жоқ бізге. Кенжебек тұрғанда би жоқ бізге десең. Ол үсті Ерболат тұрған кезде қандай би бізге. Шапаны керемет, образдарыңыз супер. Ән ол вообще как махаббаттың гимні ғой қазіргі уақытта. Сондықтан бинго, қатты ұнады бәрі. Рахмет. Жүректен. Қазіргі заманауи стиль деп жатырмыз ғой, сол стиль Ерболат 10 жыл бұрын жасап тастаған ғой, негізі Шынтуайтына келгенде. Мен қазақпын. Ерболаттың дауыс бояуын мыңның ішінен тануға болады. Шында үлкен бір династия қарап отырсақ, Қанат Айткөл, Құдайбергенов отбасынан тараған, Ерболаттың қарында Салтанат болсын, Еркінтай болсын. Жалпы қандай бақыттан шырқамасын,
дауыс бояуларынан қазақ халқының иісі аңқып тұрады. Және Еркіннің сахнада қозғалысы, еркіндігі, домбырамен үйлесімі Айгүл айтпақшы маған барлығы ұнады. Былайша айтқанда, бағана таныстыруға сахнаға шақырған кездің өзінде Ерболат бір арқал азамат қой, шеңберге рамкаға сыймай тұратын жігіт те. Сол себепті Ерболат, мен сенің сахнадан алыстағаныңды қаламаймын. Үнемі сахнада жүр, сенің әулетің сахнаға арналған. Алла жар болсын, кавер болды. Керемет. Рахмет. Алло, ханым. Я так пососкучилась по вам. Я так ждала ваш камбэк. Я так была рада, когда вы вышли на фестивале, и я смотрела это там, в Турции, жила, потому что мы часто с мамой пересматриваем. Мама моя очень сильно любит твои треки. И, ну, вообще, особенно, когда ты находишься где-то далеко за пределами страны, особенно мен казахпан, это вообще, ну, то есть это, конечно, то, что вот, ну, на всю жизнь, наверное, в сердце. Поэтому ты совершенно необычный артист. Вы оба, братья, очень талантливые. Ты знаешь, у тебя такое, я всегда говорю, аркасым бар, жигит, потому что абсолютно, абсолютный талант от Всевышнего. Тебе нельзя надолго покидать сцену. Но этот тайм-аут, он был, конечно, полезным, я думаю. Вот. Просто так никогда ничего не бывает. Поэтому я так ждала сегодня, Ербулат, я очень сильно тебя сегодня ждала. Я думала, будет что-то опять в твоем духе такое, рэпчик будет крутой, да? Но сегодня передача спасибо. Такая, что... Новогодняя, ну, поэтому не ругайся. Я и ругаться не собираюсь, блин, но я не могу говорить неправду, да? Я не могу, я такой человек. Я надеюсь, что второй трек будет в твоем духе. Очень сильно жду. А эта песня мне не зашла. Честно, это был такой ремикс. Рахмет. Ербулат, енді кішкентай кезімізден білеміз. Мен енді бала күнімде, мен өзім Қанат Айткүл Құдайбергеновтер, менің әкешем, достары, мен осы кісілердің енді олар Таразда болғанын, мен Алматыға келгенде осы кісілердің үйінде жатып оқыған мен мектепте. Сол кезде Ербулат енді енді сахнаға шығып жүрген. Салтанат, салтанат деп жүрген кезім ғой, е? Сол кезде мен Бозторға. Я мен Бозторғайда айтып жүрген кезім енді. Керемет өлеңдер ғой кезінде. Сондай бұл әулет маған өте жақын әулет, туған бауырымдай. Бала күнінен енді талантты екенін білем. Сондықтан сені көргеніме қуаныштымын. Жаңа жылың құтты болсын. Жаңа жылда осындай жақсы еліңе, тыңдармандарыңа әдемі каверлеріңді ұсынып, Құдай қаласа жақсы-жақсы осы жылда тамаша-тамаша сенің дүниелеріңді естуге Алла тағала жазсын. Аман болыңдар екеуің. Рахмет, мінекей сарапшыларымыздың пікірі айтылды. Сіздерді құрмет қошеметпен шығарып саламыз. Иә. Рахмет. Құрметті көрермен, бірінші айналым аяқталды. Бірер сәттен кейін екінші айналымға аяқ басатын боламыз. Ал әзірге бізде жарнама. Кавер шоу, достар, біз армен қарай жалғастырамыз. Бізде екінші айналым. Екінші айналымда бірінші боп бастайтын тағы да Кеш Ю. Екінші кавер қандай? Кезекті орындайтын әніміз Айқын жездеміздің репертуарындағы. Жездеміздің әнін алмасақ болмайды ғой енді. Асылым әні. Қабыл алыңыздар. Айқының өзіне сұрадыңдар ма, әлде жұлдызға шықтыңдар ма? Енелері шешеді. Ене шешеді. Жоқ, балдыздары деген сұрамайды ғой жездесіне. Сұрамаймыз, еркелейміз ғой біз жездемізге. Рахмет, еркелеп жүре беріңіздер. Дәл осы әннің оригинал нұсқасына назар аударамыз, достар. Экранға қараймыз. Асылым, ғашығым, айтшы маған ашығын, қайдан іздеймін сені. Көргің келеді ме? Көздеріңнің жалына арбап мені. Сені іздеймін. Нәзік сезім арнап. Махаббатым балынан бір татсам деп едім. Кездестірмедім. Жарық берші жаныма.
bir sona yol etsem. Меніңше айқын жездерлерің тағы бір кино түсіріп жатса, мынаны бір саундтрекке алатындай әдемі кавер болды деп ойлаймыз, иә? Саундтректен бұрын бар ғой, мен бұрын армандайтынмын ше, әсіресе love story-лар, жарасымды жұптар үйленіп жатқан кезде бір шетелдің әндерін қойып қалған кезде жандарым ау, біздің де қазақша әндеріміз бар ғой деп жүрегім сыздаушы еді. Мына ән дайын. Дөп түсіп тұр, кез келген дүниеге love story түсірсе де, ғашықтардың махаббатын суреттесе де, ұтымды шықты кавер болды. Жандарым өте үш дауыс, рэп оқитын жері, ерекшелігі, аранжировкасы барлығы дерлік 180 градусқа өзгерген, ғажап болған, ұнады маған. Рахмет. Айгүл ханым. Мен де келісемін, өйткені мүлде басқа нұсқа болды, әдемі кавер боп шықты. Айқынның әнін білеміз, танимыз, бірақ осы ән бәрі сай болды, иә? Образдары, билері бәрі керемет болды. Қатты ұнап қалды қыздар, рахмет. Рахмет. Алуа ханым. Этот трек, вот этот кавер, подача фирменная очень, она мне зашла. Да, и спасибо. Здесь танец был, ну, такой, скажем, в стиле, и плюс еще мне рэпчик зашел очень особенно. Молодцы, девчонки. Спасибо. Рахмет, Лукен. Рахмет, пікіріңізге. Мейрамбек мырза. Ой, айқын жездерлерің қуанып атқан шығар енді. Үш балтызы, сымға қонған қарлығаштай деген сияқты, өздері бір тек, сондай тамаша үйлесім тапқан қыздар, өте әдемі, сендер ән айтып атқан кезде, қай ән айтып атсаңдар да түрлеріңе қарап, осы бидеріңе қарап, ауыз ашылып, не айтып атқанын да білмей қалады екен кейде. Қазір айқынның ән айтып атқан жоқ, өздерің бір әндерің айтып атқан сияқсыңдар. Сол кавердің енді ақталғаны сол шығар деп ойлаймын, өйткені ұмыттырып жіберіп алдындағы орындаушыны. Өзіңнің стиліңді өзіңнің әнің сияқты қылып жіберу. Сондықтан сендер өздерің әлемдеріңе бізді кіргізе алдыңдар. Рахмет сендерге. Ғажап болды. Рахмет, қыздар. Жаңа жылдарыңызбен тағы да сіздерді. Рахмет үлкен. Шығарып саламыз. Ал бізде екінші айналымның екінші каверіне кезек береміз. Қара кесек, я, екінші каверге қандай әнді алып келдіңіз бізге? Екінші ән Төреғали Төрәлінің Таңғажайып дейтін әні. Таңғажайып Төреғалидің орындауында қандай болған, қазір экранға қарап білетін боламыз. Оу, сүймейді дәл мендей, бозарып атқан жатан баяу, жүрдің сен дояу, өзіңді тапқанша, көзім талдая. Жүрегім сендейді, ән тек сені тербейді. Таң болмай таңға жайып, хан көңілім көмбейді. Бозары атқан шатаң аяу, жүрегім сендейді ау, өзіңді тапқанша көзім талдай ау. Сызықтанда қайттым мен жаяу. Бозарып атқан шатаң баяу, жүрдің сен дояу, өзіңді тапқанша көзім талдаяу, ертеңді жапқанда көңілім қалдаяу, таңға таяу, қайттым жаяу. Бозарып атқан шатаң баяу, жүрдің сен дояу, өзіңді тапқанша көзім талдаяу, сызықтанда қайттым мен
жаяу. Рахмет көп көп. Ал қара кесек таңғажайып болды ма? Қалай болды? Бізде сарапшыларымыз пікірлерін айтуға асығып отыр кәдімгідей. Алуа ханым, кәдімгідей бит эмоциясын былай көрсетіп тамаша. Песню не узнала вообще. Она настолько облагородилась, она стала такая клевая, такая стильная. И тембр у тебя такой классный, и подача совсем другая. Ну, честно, вообще, ну, земля и небо, если честно, с тем, что, ну, вот с оригиналом я имею в виду. Этот вариант мне нравится, конечно, и я бы его слушала. Тамаша, хурмет кошеметтериңіз. Қара кесек, тағай там, бүкіл жастардың махаббатына, жастарды былай қойғанда, біздің махаббатымызға бөленген орындаушы, тембр деген, мұндай тембр енді, ерекше. Қалай айтсам болады? Көмеймен, кеудемен екеуін байланыстырып шырқау деген бар ғой. Ол тембрде әрине құдірет күшті Құдайдан ғана келеді. Алла Тағала берген таланттың арқасында. Қара кесек бір риза болатыным. Мысалға қайшамамыз ашылған кезде сахнаға шығып жатырмыз, жаңағы билеп жатырмыз, подтанцовка қойып жатырмыз, бэк вокалдар деген сияқты. Қара кесектің бір қасиеті, қара кесекте бір керемет энергетика бар. Адам ұғына бермейтін. Ол бір өстіріп сахнаны толықтырып жіберетін керемет қасиеті бар да. Сол себепті мына дүние керемет шықты шынына келгенде. Мен біреудің сынынан қорқып отырып айтырмын, ойлап қалмаңыз. Жоқ, мен оған меңзеп тұрмаймын. Иә, жалпы қара кесектің шығармашылығы маған ұнайды. Бүгінгі көрсеткен өнері тура Алуа Қонарбаева 100% келсем, Алуа ханымға. Енді бұл мүлдем басқа нұсқада шықты, заманауи нұсқада шықты. Керемет биттар, керемет өңдеу, артық сөзім жоқ. Тамаша, рахмет пікіріңізге. Айгүл ханым. Керемет, керемет, мен де келісемін. Мүлдем басқа нұсқа, қазіргі жаңа жылдық вечеринкада билейтін нұсқа деп ойлаймын. Өйткені мен ойымша осы нұсқа, осы кавер версиясы қазір кете береді я халыққа. И одан да не... қалай айтсам. YouTube арналары арқылы жайлы. Иә, одан да популярный болады деп ойлаймын. Рахмет. Мейрамбек мырза. Шынында да бұл Омар бауырымыз бір ерекше екен, иә? Ешкімге ұқсамайтын, болмысы, жалпы тұрысы, көп сөйлемейтіндігі менің шаруам сахнада ғой дейтін сияқты. Тек қана бұны сахнаға шығарып, сол өзінің әндерін тыңдап, өлеңдерін айтқан жаңағы әңгімелерін тыңдап отыра, сүйсініп тыңдап отыруға жаралған бауыр екен. Өте қуаныштымын осы бауырымызбен танысқанымызға. Енді мына Төреғалидің әні, шынымен алып айтпақшы, мүлдем өзгерген, жақсы жағына өзгерген де, менің ойымша. Жаңағы менің айтқан сүйіктетші әнімді ол да маған ұнады, шынымды айтайын мен. Шынымды айтайыншы. Білмеймін енді не қай жағы ұнады деп біреулер түсінбеуі мүмкін. Әнді бұзды, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Ең бастысы оны түсініп тұр да бұл бала. Біз не айтқымыз келді, не меңзедік. Мына өлеңде де солай. Бұл қалай не жасаса да өзінің ыңғайына келтіріп, соны түсініп айтқанында әңгіме. Сондықтан кавер өте дұрыс болды деп есептеймін. Демек әдемі кавер болды, иә? Рахмет сіздерге, пікірлеріңізге. Құрметті көрермендер, сіздерге де ұнады ғой, иә? Құрмет қошеметтеріңіз болсын. Қара кесек! Ал енді анасы мен қызына кезек келді. Қандай кавер алып келдіңіздер? Біз айтатын кавердің иелері деп айтсақ болады, орындаушылары осы жерде өнер көрсетті. Кешью? Кешью. Оха. Кешьюдің ең әдемі әні «Асықпа» деп аталады. Уа, мынау енді Кешьюдің сондай бір темптығы әдемі әнін білеміз есімізде, бірақ десе де назарымызды экранға қарай аударайық, оригинал нұсқасы қандай болды? Сенен таңға дейін көз салмай тұрдың үмітіңді үзбей алаш көрген күннен кейін соңымнан жүрсің көлеңкемде сенің маған махаббатың бара-бара жана-жана жалған болмай ма сенің маған бер
деген екен деп қой. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Мына ән енді өзінің атына сай, өзінің темпін тапқан сияқты. Иә, жай ғана. Кешеудің репертуарында бұл әнді әбден біз мұндай тыңдап қалғанбыз. Бірақ бүгін өте әдемі кавер болды деп ойлаймыз. Айгүл ханым, сізді тыңдайық бірінші. Керемет, Жанар ханым өте ұнады, Айжұлдыз. Егер сенің жаның осындай жас болса, сен әртүрлі эксперименттерге дайын боласың. Я, осындай әнмен сахнаға шығу деген, ол мен үшін ол қандай ерлік деп ойлаймын, я. Сондықтан керемет, Жанар ханым. Я, сіздің дауысыңыз ерекше, бірақ осы әнге лайық болды деп ойлаймын. Рахмет, пікіріңізге әдемі. Сәкен мырза. Негізі мен ойымша Нұрболхан Жанар Айжанованың бұл шоуға қатысуының өзі кавер ғой негіз бар ғой. Қараңызшы. Әсіресе кешігудің жаңа әсіресе дауыс көрсететін асықпа деген жері жоғары ноталарын тур Жанарға бергенде дұрыс болған екен Айжұлдыз. Керемет өзіне жарасып ақ тұр. Бұл эксперимент жасау дегеннен қорықпау жалпы айтады мынау артист дейді мазақ болып қалам немесе күлкілі күлкі болып қалам деуден қорықпау үлкен батылдық дейді да осындай қызыңның көңілі үшін қазақ өнері үшін бір жаңашылдыққа қадам басуыңыздың өзі жәке үлкен ерлік деп өз басым ойлаймын. Сол себепті кавер болды кешігудің орындауындағы жалпы асықпа деген әнді тыңдауға асықтым негізі сіздердің орындауларыңызда тура жаңағы Нұрболхан айтпақшы тура асықпа айтатын ән екен ғой енді өзіміз жігіттер ай қыздар кешу мамаларың айтып барыңдар негізі асықпай айту керек екен. Жақсы екен. Рахмет, кавер болды. Айжұлдыз алға деп қана. Рахмет. Негізінде асықпа әні біздің құрамда, біздің құрамның орындауында осындай асықпай айтқан кавер вариантымыз бар. Күшті. Соны айтайын дегенбіз. Бірақ сіздер де бізге өте ұнадыңыздар. Енді асықпай ол кавер варианттарыңызды айтпаңыз деп мына екі кісі айтып отыр уже. Болды әрине. Сол өздеріңіз тез варианттарыңызды айта беріңіз. Сандыққа салып. Болды енді. Айжұлдыз бен Жанар айтады енді. Алло ханым тыңдайық. Я хочу отметить вашу дочу. Вашу талантливую, разностороннюю, очень умную, очень духовную дочу. Потому что, мне кажется, вот здесь очень много ее работы. Начиная от внешнего вида, продумывания имиджа, как будет звучать песня, в каком стиле она будет звучать, как будет звучать аранжировка. Мне почему-то кажется, это Айжұлдызкина работа. Жаным сол. 200% Айжұлдыздыка? Мне очень нравится, как вы одеты. Вы такая стиляга сегодня. Просто красавчик. Вы очень красивая, Жеке. И, конечно же, вы, наверное, безумно гордитесь. Всегда же говорят, что дети должны быть лучше своих родителей. У вас очень достойная, талантливейшая дочь. Рахмет. Алла, алла, дұрыс айтып отыр. Мен Жанармен үш рет өтіп кеттім амандаспай. Жас қыз екен деп қалдым. Мен қыздарға қарамаймын ғой, білесіңдер ғой. Үш рет қарамай өтіп кеттім. Тура сол екен. Мен де масқара болдым ғой. Ей, сен мені танымай. Бүгін мені ешкім саныған жоқ. Қонаққа шақырып отырып Мейрамбек өтіп кетті, Сәкен өтіп кетті, таныған жоқ. Тағы да жігіттердің атын айтпай ақ қояйын, өтіп кетті. Сәлеметсіз бе? Демек, Айжұлдыздың ол нәтижесі жұмысының. Енді Баян ханым да танымай қап, сізді кешігуге шақырып жүрмесін, иә? Иә. Мен осылай жасарып жүре берген, жасартатын ән ішінде де жаңарту, жаңа енді жастардың бағыттарына үңіле осылай шынымен де жастармен көп біз байланыста болсақ жәке қартаймайтын сияқтымыз ғой жаңа танымай қалып өстіп ылғисыз танымай жүре берейік арасында танымай қалып осылай жап жас болып жүре беріңіздер біздің көңіліміз сондай бір жадырап қалды рахмет сіздерге баршаңызға рахмет рахмет танымай қалса демек бай боласыздар бар болыңыздар иә жаңа жылдарыңызбен құрмет қошеметтеріңіз құрметті телекөрермендер бізде соңғы кавер қалды жарнамадан кейін қазір қайта жолығатын боламыз жарнама кавер шоу достар бізде екінші айналымның төртінші каверіне келдік мінекей енді кезек ерболат мырзаға және еркін мырзаға келіп тұр қандай кавер алып келдіңіздер нұрғиса тілендиев қайран менің жүрегім тамаша дәл осы әннің негізгі түпнұсқасы қандай екен экранға назар аударамыз достар
Қайран менің жүрегім қыран құстай. Қанат барда шыдайсың, қайтып ұшпа. Тамаша құрмет қошеметтеріңіз. Я, бір ескерте кететін жайт, енді жалпы Құдайбергеновтер династия деп айтып жатырмыз ғой. Еркіннің жұбайы осында. Я, бэк-вокалда болды, я. Құрметті сарапшылар. Мен бір нәрсені айтып кетейінші. Бұл енді сәйкестік пе? Болады ғой сонда енді өнер адамдарында. Осы кавер шоудың үшінші маусымын бастаған кезде ең бірінші осы Сәкен бастап берді ғой, бірге келіп тамаша осы жерде кеш сыйлаған. Сол бағдарламада ең бірінші болып Ерболат Құдайбергеновтің әнімен басталған етін. Есімізде? Мен қазақпын деп. Енді қараңыздар, үшінші маусымда талантты дарынды бауырым Ерболат Құдайбергеновтің әнімен аяқтап отырмыз. Мінекей осы әнімен
жаңа жылға Құдай қаласа қадам басайын деп отырмыз. Ерболат, сенің творчествоңды өте қатты жақсы көретін халқың бар, елің бар. Сенің әндерің әрбір кезде шырқалып атты. Осы бірінші, екінші сезон болсын. Әрбір маусымда сенің әндеріңе көп деген каверлер жасалды. Ол не деген сөз? Әншінің репертуарындағы ән сұраныста деген сөз. Сол әнді айтқысы келген өнерпаздардың бар болған деген сөз. Сондықтан сен жасай бер, творчествоң жасай бер. Мынау енді Қайран мен жүрегіме келетін болсақ, атамыз, мынау қазір өнер адамның ішіндегі жүрегінің жанайқайын көрсетті. Әрине, біз енді жай баяу нұсқасында ұсынсақ, бұл Ерболат бұл жерде қазір ұйықтамаған түндер өнер адамның алай дүлей ішіндегі жан дүние соны бәрін көрсете білді деп есептеймін мен. Осы мынау кавер версия да, мынау аранжировкада. Ерболат, саған көп рахмет. Қалай болса да жырым мені өлтірмейді деп ең соңында аяқтады. Жыр өлмесін, ән өлмесін. Осындай талантты бауырларымыз жасай берсін. Алла тағала ғұмыр жастарыңызды ұзақ қылсын. Барлықтарыңызға рахмет айтам. Бүкіл өнерпаздарға, 40-тен басталған кавер-шоуда келген қаншама өнерпаздар біздерге сонша тамаша өнерлерін сыйлады, тамаша әндерін сыйлады. Бүкіл өнерпаздарға, менің достарыма, әріптестеріме, барлықтарына рахмет айтам. Біздің халқымыз ән сүйетін, бәрі риза шығар деп ойлаймыз. Тағы да жаңа жылдарыңыз құтты болсын, ардақты ағайындар. Сіздер бар кезде қазақтың ән өлмейді. Мынандай өнерпаздар тұрған кезде ән, музыка жасай береді. Рахмет саған, Ерболат. Рахмет. Енді байқасаңыздар, жаңа Ерболат бірінші каверінде ауырмайды жүректі айтты. Екінші каверінде Қайран менің жүрегімді айтты. Мына жерінде жүректің суреті Түркиеменде. Жалпы жүрекке қатысты болып жатыр деп. Тыныштық па, барлығы жүрекке қатысты болып. Ең басы жүрек тыныш болса болды ғой, иә. Бұның барлығын жайдан жай деп ойламаймыз. Ең басы жүрегі халықпен байланған таза әртіс. Құрмет, қошеметтеріңіз. Айгүл ханым. Ерболат, көп рахмет сізге. Келесі жылда 2024-те күтеміз сізді сахнада. Басқа жас әндерден гөрі сіз мықты боласыз деп ойлаймын. Рахмет. Рахмет пікіріңізге. Алуа ханым. Вообще, конечно, очень интересная интерпретация песни. Я вообще сама, еще учась в басистовской школе, мы начинали слушать рок. Вообще, начинали когда-то с хорошего рока. Это еще Назарет, Пинк Флойд. Ну, наверное, вы тоже все это прошли. Мы все, все через это все прошли. Поэтому я так могу себя смело назвать. Я такая старая рокерша. И вообще, я очень люблю рок. И CDC, конечно, Юрай Хип, и Guns N' Roses, и все. Все, все это мы слушали. Поэтому Алдаспан – это моя большая любовь. Потому что мы с ними, в принципе, уже достаточное время, количество времени знакомы. Я думаю, что на сегодняшний день это единственная рокешная команда. Причем она такая аутентичная, наша, что вызывает большую гордость. Ерболат, вот, вот сейчас ты был очень органичен. Вот сейчас был ты, да, тот самый Ерболат Кудайберген. Я прям, ну, мне очень понравилось. Классно, ребят. Это было очень круто. Рахмет, айдем пікіріңізге. Сәке мырза. Бұғауға бағынбайтын, бағын айттым ғой, шеңберге сыймайтын, өзінің әлемі бар, арқасы бар Ерболатты шында қазір көрдік. Және тура Мейрамбек айтқандай, әншінің жанайғайы, Тұңғышбай Жаманқұлов әкеміздің айтып жүрген, шырқап жүрген әні бар ғой, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ деп. Шында бәрі қошеметтейді, жақсы, бірақ шын туайтына келгенде сахнаның сыртында қиындықтар. Кейде Инстаграм өтірік, өтірік Инстаграм. Біз тек жақсы нәрселерімізді саламыз. Біздің өмірімізде қиындықта болады, ауырамыз, сүрінеміз, шалынамыз, әулетімізде қиындық болады, сыналамыз. Алла тағала бізге сабақ береді, бірақ соның бәрін біз көрсеткіміз келмейді. Ал сол дүниенің бәрін Ерболат, Қайран менің жүрегім, жас жүрегім деп, нағыз жастың жалындап тұрған жүрегін көрсетуге тырысты деп қабылдадым мен. Ерболат, өте керемет. Мен үлкен тандемді көрдім мына жерден. Келіннің сахнаға шығуы, Еркіннің үйінде келінді алғаш рет көріп отырмыз. Және мынау Арқас, Арай деген керемет топтар болды. Оралхан Сәдуақасов деген алтын ағамыз біздің. Сол ағамыз алтын асықтай ұлы мына жақта күй сандықта ойнап тұруы. Алдаспан тобының осы Ерболат пен Еркінмен ауызбіршілігі. Жалпы біздің Ахмет Жұбанов әкеміз марқұм қазақ өнеріне өлшеусіз еңбек сіңіріп кеткен.
Абайдың, Жамбылдың ұстаған домбыралары қалақ домбыра деп атамыз ғой, ол домбырадан мына Романенко қазір мына Еркіннің қолындағыдай домбыраны қалпына ендірді. Ахмет Жұбанов әкеміздің арқасында сол кісіні алдырып, сол кісінің шеберханасынан шыққан санаулы ғана домбыра бар бүкіл Қазақстан бойынша. Өте Страдиваридің скрипкасы қандай болатын болса, Романенконың домбырасы сондай өз қолынан шыққан. Сол домбыраны Мейрамбекке сыйлауға армандап жүрген жігіттер бар. Менің достарым бірігіп, Алла қаласа Мейрамбектің қолына ол домбыра тиеді деп ойлаймыз. Айтайын дегенім, инновация деген дүние бар да, жаңашылдық деген дүние бар. Алдаспан тобы осы домбыраны ары қарай бір жеткен жетістікке ғана, жетістікте ғана Романенконың қалпында ғана қалдырып қоймай, ары қарай қарыштап дамытып, электро нұсқасын әлемге паш еткен бірден бір топтың бірі сіздерсіз деп ойлаймын. Ұлы тауы болсын, сіздер болыңыздар. Өлшеусіз еңбек етіп жатқан жігіттер өте көп. Енді әсіресе алуа жаңағы алыс жақын шетелдерде көп жүргеннен кейін бағаны, қазақтың аспаптарының құнын түсінетін адамда сол себепті көзге еріксіз жас келетіндей жағдайда отырмыз. Өйткені әлем мойындау керек біздің музыкамызды. Иә, олар баяғы Романенконың тауып берген домбырасымен қалып қойған елдемеу керек. Біз ары қарай бұдан да басқа жаңашылық ойлап табуымыз керек деп ойлаймын. 2024 жылы. Жаңа жыл құтты болсын. Келген жыл тек берекесімен келсін, мерекесімен келсін. Отбасыларыңызға амандық, жақсылық тілеймін. Шығармашылықтарыңызға шабыт тілеймін, алтындарым. Жаңа жылға керемет көңіл күй сыйладыңыздар. Бәріңізді көргеніме қуаныштымын. Керемет нүкте болды. Рахмет, құрмет, қошеметтеріңіз. Ерболат Еркін Құдайбергеновтер. Мінекей, бүгін кеште қатысушыларымыз өз кавер әндерін шырқады. Енді қандай каверлер шырқалды бүгінгі кеште, бір еске түсіріп өтейік. Алдымнан ұшқан көбе Көгімді мені бектетші Кеудеден кетсін күйіп мұң Өйткені отыздан асты жас балан Жиналды бәрі жақсы мен жаман Жақсы мен жаман бәрі ақылы заман Бәрі ақылды заман Адасып қалма сен Қашып болдым қалай аңдамай Ауырмайды жүрек, ауырмайды Сенсіз өткен күндер болмаса Ауырмайды жүрек, ауырмайды Сен ойлатқан күндер болмаса Жанымда жүр жазғы күнгі жаяу бозары атқан шағаң аяу жүрдің сен дояу өзіңді тапқанша көзім талдаяу ертіңді жапқанда көңілім қалдаяу көңілсіз ақтанда қайттым мен жаяу менің маған берген сертің соңында жауапсыз қалмай ма асықпа асықпа Жаным асықпа, ғашықпа, жүрегің жалға шықпа Еңгенер жүрегім, сені көзім Жарым мені еш қашан өлтірмейді Ал, құрметті көрермендер, енді өздеріңіз үздік деген каверге қазір дауыс беретін сәт келіп жетті. Ендіше ұялы телефондарыңызды қолдарыңызға алып, қазір дауыс беруге дайындалсаңыздар. Ендіше дайын болсақ, 1, 2, 3 дауыс беру басталды. Бүгін сондай керемет каверлер шырқалды. Кеш өтті обы шығып мына жерде әдемі гүлдендірді. Жанар апайымыз енді өз биігінде қара кесек
Өте тамаша, әдемі каверлерін бүкіл осындағы қонақтарымызға, сарапшыларымызға ұсынып, баршамызды әдемі күйде қалдырып отыр. Ал енді Ерболат мырза, Еркін мырзалар бүгінгі кеште әдемі сән көріп берді деп ойлаймыз. Енді құрметті біздің барша көрермендеріміз дауыс беріп жатыр. Ескертіп кетейін құрметті көрермендер, сүйікті әншіңізге емес, бүгінгі кештегі ең үздік болған каверге дауыс берсеңіздер. Я. Бүгін енді жаңа жылдық кешті сондай әдемі көңілді нотада аяқтап жатырмыз. Ал құрметті барша көрермендер, бірер минуттардан соң бүгінгі кештің ең үздік кавері анықталады. Ал ендеше дауыс беруді 3, 2, 1 аяқтаймыз. Құрметті достар, бізде үздік кавер анықталды. Енді үздік каверді қазір жарияламас бұрын, біз бірінші сарапшыларымызға қарай бет бұрып, бүгінгі кештегі 8 шырқалған кавердің көңіліңізден қайсысы шыққанын айта кетсеңіз. Сәке мырза. Ерболат пен Еркін, жүрегім менің. Жүрегім менің тамаша әдемі. Алуа ханым. Жанар Айжанова мен Айжұлдыз, Ирина Қайратовның әні. Тамаша әдемі. Мейрамбек мырза. Естеріңізде болса, бағдарламаны бастаған кезде мен жүрегіммен барлығына дауыс бермем. Енді аяқтаған кезде де мен сол жүрегім ішімде қалсын. Рахмет. Мейрамбек ағамыздың енді қазақ өнері десе жүрегі кең екен. Білеміз енді Айгүл ханым. Біріншіден Мейрамбек мырза, көп рахмет сізге, Нұрбол хан, көп рахмет хабар агенттігіне, осындай хабарға шақырғандарыңызға. Жалпы маған Ерболат ұнайды. Ерболат пен Еркін, Құдай берген. Рахмет. Рахмет сізге, пікіріңізге. Рахмет. Ал қатысушылар, енді кезек сіздерге келді. Сіздер де қасыңыздағы әріптестеріңіздің қай кавер әні ұнады бір нұсқасын айта аласыздар. Кеш ютубы, сіздерге әріптестеріңіздің қай кавер әні ұнады бір оңған айтыңыздар. Ешкім ренжімейді. Біріншіден осы сәтті пайдалана отырып, сізді, сарапшыларды, барша осында отырған көрермендерді, телекөрермендерді келіп жеткен жаңа жылмен құттықтап өткім келіп жатыр. Рахмет. Жаңа жыл тек жақсылығымен келсін деп тілеймін. Сіздер барда біз өнерімізді әрдайым сіздерге паш етіп, осындай жақсы-жақсы жобаларда кездесе бергіміз келеді. Көп-көп рахмет. Ал маған қыздар өздерін ойларын айта жатар. Маған кереметтей бүгінгі бағдарламаның нүктесін қойған Ерболат аға мен Еркін ағаның. Тамаша. Мейрам мен жүрегім әнінады. Рахмет. Маған Жанар апай, Айжұлдыз, сіздердің иканың орындауындағы 30-дан асып барамын әнінады. Тамаша. Арқабат. Маған Жанар апай, Айжұлдыз, әрине асықпа. Бәрібір өз әндеріне қайтып айналып келді қыздар. Жанар апай, сізге қай кавер ұнады? Маған бәрі де ұнады, бірақ соның ішінде жаңағы... Өздеріңіздің асықпаларыңыз ұнады? Жоқ, Омардың екінші айтқан әні маған басқаша әсер етті. Тамаша. Енді сіз екеуіңізде шалқарлық қателеспесем? Мен Омардың Ақтөбеден екен жаңа ғана естім. Жаңа ғана біліп отырсыз? Иә. Иә, жерлі... Керемет жаным, жерлес әлім екен. Сонда өз бір аузынан сөзін тартып алмасам, салмақты жігіт, мақты. Бірақ жаңа өлең айтқан кезде сахнада құлпырып басқаша болып, соның әлеміне кіріп кетеді екен. Сонысымен сосын жаңағы қанша өзгерсе де, бір айтып отырмын, өзінің энергетикасын берді, маған сол қатты әсер етті. Рахмет. Ал енді мен Омардан ұнаған каверді суырып көрейін аузынан. Ерболат пен Еркін ағамыздың әні, соңғы әні, жүрегім менің. Әдемі. Қайра менің жүрегім, көп-көп рахмет. Ерболат мырза, сізге қай кавер ұнады бүгін? Өзімізге баға беруге бола ма? Әрине, болады. Болады. Жоқ, мен өзім бауырыма... Қара кесек. Міндетті түрде. Рахмет. Шын жүректен. Рахмет, бүгін барлығы жүрекке байланысты. Айжұлдыздан сұрай қойық қазір бірінші. Айжұлдыз, сізге бүгін қай кавер ұнады? Женская солидарность дейтін түсініктеме бар. Бұл біріншіден. Екіншіден мен шынымен де кешью қыздан өте қатты жақсы көремін, сыйлаймын. Сондықтан да дауысымды кешьюға беремін. Қай кавер? Қай кавер? Екінші кавер. Рахмет. Еркін,
Sizge bugünkü keştegi 8 kaverdin kaysı ınadı? Mağan Janar mamamnın aytkanı ınadı. Ooo. Ya bu kisinin dağılsa ben için ete kımbat. Demek asıqpa mı? Asıqpa. Ademi. Asıqpa, asıqpa. Biz de asıqpayımız. Sebebi üzdük kaverdi anıqtau için kazır birinci jarnama ötüp alayık asıqpay. Кавер шоу, құрметті достар, енді бізде шешім дайын болды. Қай кавер бүгін үздік болды? Экранға назар аударамыз. Қорытындыны бірге көрейік. Лаула, сүйікті етші, жақсы мен жаман, ауырмайды жүрек, асылым, таңғы жайып, және асықпа, жүрегім менің. Және бүгінгі кештегі ең үздік кавер. Қай кавер болды екен? Таңғы жайып! Құрмет, қошеметтеріңіз, достар, бүгінгі кештегі ең үздік кавер «Таңға жайып». Мінекей, құрметті достар, осымен үшінші маусымды «Таңға жайып» әнмен аяқтадық. Баршаларыңызға көп-көп рахмет. Осы аралықта бізбен бірге, кавер шоумен бірге болғандарыңыз үшін баршаларыңызды жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Жүрегім сен дейді, ән тек сені тербейді. Таң болмай таңға жайып, хан көңілім көнбейді. Бозары бар, қанша таңдай ау, жүрдің сен дайау. Өзіңді тапқанша, өзім талдай ау. Сақтанда қайттым мен жаяу Бозарып атқанша таңбаяу, жүрдің сен бояу. Өзіңді тапқанша көзім талдаяу. Ертеңді жапқанда көңілім қалдаяу. Таңға таяу, қайттым жаяу. Бозарып атқанша таңбаяу, жүрдің сен бояу.